Сәлем достар, біз сіздермен бірге мен Расул. Менің мына үйімді көрсететін боламын бүгін, және де балық аулайтын боламыз. Мына менің үйімнің бірінші этажы. Мына осындай. Осындай әртүрлі нәрселер, заттар, сундуктар. Осы екінші этаж, мына жақта заттарым бар мынандайда. Мында әзірге бос, кейін толтырамын. Мына жақта менің балконым. Мына жақта менің әрине жататын бөлмем. Мынау менің қылыш сондайтын жөндейтінім. Мынау андай не сундук бар мына жақта, бос қылғаны бар. Менің ұйықтайтын жерім. Енді қазір мен сіздерге фаруалымды көрсететін боламын. Мына жақта менің фаруалым бар. Түсіп қазір. Мына жақта мен фаруал соққан болатын. Тауық қана, міне аттар бар. Мына жақта далаға шығатын жер. Аттар міне. Мына жақта тауықтар бар. Ей, шықпа. Тауықтар жұмыртқа осылай береді. Мынаны бүйтіп ой, бала туа ма деймін. Енді аламыз. Міне осындай менің фаруалым. Қазір енді жанындағы менің өзім соққан кішкене ғана выживать ететін алаңым бар онда. Бірақ енді осының ойнамаймын, бірақ енді осылай соққам. Міне осындай. Мына жақта кішкене, мына жақта кинотеатрлар. Зомбилар. Мына жақта мындай кішкене бөлмелер. Әшейін кіресің, далаға шығатын жер, далаға. Екінші этажымыз. Екінші этаж мынандай осындай. Осылай әртүрлі нелер бар. Осыны айта берсем. Міне мына жақта менің мындай егетін егінім. Изумрудтар. Шайла, қазақша айтқан шайла дейді сондай. Неді? Міне мына ішіне оқ саламыз, бір зат салайық. Негізі оқ салғанда бұл атылады. Ана атып жібереді. Бір сәттен. Осындай. Екі жақта болады мынандай да. Мынандай кнопка. Міне осындай, осылай. Қазір балық аулайтын жерде кездесеміз. Келдік, ана міне. Енді мынандай балық аулайтын удачка жасаймыз. Ловить дейміз. Енді осы жерден қазір көпшік келіп, соны көпшік келгенде тартып аламыз. Күтеміз енді осылай сәл, күтеміз. Әрине арнаға лайк басып, комментарий жазамыз. Ой, үлгере алмай қалдық. Лайк басып, комментарий жазыңыздар. Ой, тағы да үлгере алмай қалдым. Қазір үшіншісін көреміз. Әртүрлі заттар түседі бұдан. Көбінесе балықтар түседі. Қазір. О, балық. Міне осылай аулаймыз. Осылай көп заттар аулағын күтеміз әрине. Тағы да балық. Күтеміз, күтеміз. Балықтар. Балық. Кейбір кезде андай садақ, кесе сондайлар түсуі мүмкін. Аулап жатыр, балық түсіп жатыр көбіне. Міне өстіп балық аулайсыздар. Келіп жатыр. Тартылады басам. Міне осылай балық аулайды. Лайк басып, комментарий жазыңыздар. Біздермен болған мен Расул. Сау болыңыздар.